ұлттық болмысымыз бен тектілігімізді берік сақтай отырып, өркениетті елдердің көшінен қалмауымыз керек. Маңғыстау облысының жұртымен кездесіп, рухани жаңғыру мақаласын талқылаған зиялы қауым өкілдері осылай дейді. Қазақстанның әр азаматы өзінің туып өскен жеріне демеу болып, қолынан келгенше жақсылық жасауы тиіс. Сонда елдің мерейін асқақтатып, мемлекеттің мәртебесін өсіруге болады. Сондай-ақ төл өнерімізді өз деңгейінде насихаттап, өскелең ұрпақтың ел жандылық қасиетін арттыру қажет, деді қаламгерлер. Халықтың ықыласы да жақсы, айтып отқан пікірлері де өте орынды. Соған қарағанда бұл мақала әр қазақ толғандырған болу керек. Ол тарихи тегімізге оралу, тарихымызды білу, дәстүріміз, салтымызды сақтап, жаһандану өзіне жоғалып кетпей, ұлттық болмысымызды сақтаудың барлық шаралары қарастырылған.